Чехиялық жүздеген отбасы Грекиядағы босқындар лагерінде өмір сүріп жатқан жетім балаларды өз қамқорлығына алуға асығып отыр. Бірақ бұған Чехияның кейбір саясаткерлері қарсы. Шенеуніктердің айтуынша алдымен құжат жағын ретке келтіру керек. Бұған қоса осы даулы мәселеде үкіметтің шешімін құптайтын тұрғындар да аз емес. 42-тің басында Грекия билігі Еуроодақ елдерін босқын балаларды далада қалдырмай пана болуға шақырған еді. Бірақ Чехия 17 жастағы мигранттарға қамқорлықтың қажеті жоқ деп шешкен. Дегенмен бір апта бұрын ресми Прага Афинадан Чехия паналатуы тиіс босқындардың тізімін сұратты. Парламент мүшелерінің мәлімдеуінше Чехия бұдан бір жыл бұрында дәл осындай сұрау жіберген. Алайда Грекия жауап қатпағанмыз. Бұл мәселе тек 10 жасқа дейінгі сириялық балаларды ғана қамтымайды. Бұдан бөлек 15 жастан асқан ауған, немесе пәкістандық жас өспірімдер де бар. Ал мұндай балалардың жаңа ортаға сыңысып кетуі әлде қайда қиын. Чехиялық құқық қорғаушылар ел үкіметін тағдыр тәлкегіне түскен жандардың жергілікті халықпен бірдей күн көруге мүмкіндік жасауға шақырды. Бұған қоса белсенділер Грекиядағы ата-ана қамқорынсыз қалған босқындарды қабылдау тәртібін ұсыну үшін ведомствоаралық топты құрған. Олар мигрант балаларды өз қамқорына алуға дайын отбасылардың тізімін әзірлейді. Бүгінде Грекияда 5000-ға жуық босқын бала бар. Қазір Самос аралындағы 650 мигрантқа арналған орталықта 7000 адам өмір сүріп жатыр. Олардың 300-ге жуығы атана қарауынсыз қалған бала. Кейбірінің қалы мүшкір. Оларға қол үшін созу үшін саясатты араластырудың не қажеті бар? Кейбір саясаткерлердің айтуынша 10 миллион халқы бар мемлекет әрі гуманистік құндылықтары қалыптасқан елдің бір жыл бойы мигранттар мәселесіне көз жұмып қарауы ақылға сыйымсыз. Бірақ бұл мәселеде ел билігі мүлдем басқа шешімге келген тәрізді. Себебі бұған дейін Андрей Бабиш бастаған Чехия үкіметі ел аумағына бірде бір босқынды кіргізбейтін мәлімдеген. Ал босқындарды қабылдаудан бас тартуының себебі Сирияның өзінде балалар үйін салатынын айтқан болатын. Алайда айтылған сөз іс жүзіне аспады. Айлым Жақсылық қызы Надежда Дрейгел, Дмитрий Лукша, Вадим Чех, Прага, Чехия.